Мектеп жасындағы оқушылар жазғы демалысты жұмыс істеп, нәпақа табатындары жасырын емес. Олардың көпшілігі ата-анасына қолғабыс болғысы келеді. Ал олардың құқығы қаншалықты қорғалған? Әріптесім Гүлай Ашекова жұмысқа тартылған балаларды сырттай бақылап көрген еді. Жаз мезгілінде еңбек нарығында кәмелетке толмаған балалар көбейеді. Демалысқа шыққан жеткіншектер балалықты тастап ақша табудың жолдарын іздейді. Кәмелетке толмаса да жұмыс жасап жүрген жеткіншектерді жиян қаруға болады. Олардың басым көпшілігі сауда орындарымен базарларда және көлік жуу орталықтарында қызмет етеді. Дегенмен де жас жеткіншектердің де құқығы бар екенін естен шығармаған жөн. Еңбек заңына сәйкес елімізде 16 мен 18 жас аралығындағы жастар аптасына 36 сағаттан артық жұмыс істемеуі керек. 16 жасқа дейінгі жеткіншектердің апталық жұмыс көрсеткіші 24 сағаттан аспауы тиіс. Ал бізде ше? Байқағанымыздай облыс орталығында таңнан кешке дейін базарда сауда жасап жүрген бала көп. Қоғамдық көлікте кассир қызметін атқаратын жеткіншектер де аз емес. Негізі мұндай жұмыстарға тартылғандар ата-анасының келісімін алып еңбек кітапшасына қол қойдырып алуы қажет. Дегенмен біздің нарықта келісім шартпен еңбек етіп жүрген жеткіншектер жоқтың қасы. Ал мамандар болса кәсіпкерлік нысандарға осындай мәселемен тексеріс жүргізе алмаймыз деп отыр. Тек түсіндірме жұмыстарымен шектелетін тәрізді. Жалпы мектеп оқушыларына Қазақстан Республикасының бала құқықтарын қорғау заңына және Қазақстан Республикасының еңбек кодексіне сәйкес балалар 14 жастан бастап ата-ананың рұқсатымен жұмыс жасауға мүмкіндік қарастырылған. Біздің облыста жыл сайын 12-ші маусым дүниежүзілік бала еңбегін қанауға қарсы күніне сәйкес жыл сайын бізде 1-ші маусым мен 12-ші маусым аралығында ақпараттық науқан өткізіледі. Яғни бала еңбегін қанауға қарсы 12 күндік бізде жыл сайын сол ақпараттық науқан аясында рейдтік жұмыстар, яғни кафелер, жаңағы автокөлік жуу бекеттері, сонымен қатар базарлар, жалпы балалардың жұмыс жасайды деген орындарына рейдтік осы ата-аналарға, жаңа кәсіпкерлерге ақпараттан жұмыстары жүргізіледі. Ал кәмелетке толмаған бала екі жағдайда жұмыс істейді. Біріншісі отбасылық кәсіпкер аласу, яғни еңбекке икемделіп жастайынан үй тірлігіне көмектесу. Ал екіншісі жалданып жұмыс жасау. Бұл еңбек түрі көбіне бала денсаулығы мен психологиясына кері әсер етеді. Сондай-ақ жалданып жұмыс жасау кезінде жұмыс беруші тарапынан құқық бұзушылықта орын алуы әбден мүмкін. Сондықтан елімізде балалардың мұндай іспен айналысуына тыйым салынған немесе уақыт ұзақтығына шектеу қойылған. Әрине, оқудан тыс жаз мезгілінде аз-маз табыс тауып, ата-анаға қолғабыс болған дұрысақ. Заң жүзінде де бұған рұқсат бар. Тек ол ата-ананың келісімімен заңды түрде және баланың өмірімен денсаулығына қауіп төндірмеуі қажет. Гүлай Ашекова, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.